Қазақстан ұсынған транзиттік дәліз арқылы 2 күннің ішінде 4600-ден астам Қырғызстан мен Өзбекстан азаматтары үйлеріне оралды. Бұлар негізінен Ресейден келген еңбек мигранттары. Көршілес қос мемлекет азаматтарын елге қайтару үшін бізден көмек өтініш жолдаған. Қырғызстан мен Өзбекстан 27 шілде және 3 тамыз күндері азаматтарын Ресей Федерациясы аумағынан алып шығу үшін транзиттік дәліз беруді ресми түрде сұрады. Өтініш бойынша оң шешім қабылданып, 4-5 тамыз күндері Қазақстан арқылы Ресейден 40 автобус өтті. 3 тамыз күні Қазақстан мен Ресей шекарасында жүздеген еңбек мигранттары шекарашылармен жаға жыртысып қалды. Олар Ресейдің Самара облысындағы уақытша құрылған шатырлы қалашықта шекараның ашылуын күтіп бірнеше күн жатқан. Соңында шыдамы таусылып, шепті заңсыз бұзып өтуге әрекеттенді.